Алматыда 27 коммерциялық нысан сүрілуі мүмкін. Әзірге оларға қатысты іс сотта қаралып жатыр. Бұл туралы қала әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. Соның алғашқысы Төле би мен Момышұлы көшелерінің қиылысындағы қоғамдық тамақтану мен сауда орындары. Соттың шешімі 2 жыл бұрын шықса да, жерді жалға алушы асықпаған көрінеді. Толығырақ алматылық әріптесім Арна Дүйсен тарқатып айтсын. Халықтың аяғалысы үзілмейтін жерді кәсіпкер алғашында жалға алған. Жалдау мерзімі біткен соң оны мемлекет меншігіне қайтарудан бас тартыпты. Қала құрылысының бақылау басқармасы болса, оны 2 жыл бұрын сотқа берген. Ең сорақысы, жерді жалға алушы қоғамдық тамақтану орнын үшінші біреуге жалға берген. 2 миллион теңге қаржысын құйған кәсіпкер арнамызға сұхбат беруден бас тартты. Ерболат Досаев басқаратын әкімдік нысанасына ілінген кезекті ғимарат бұл. Мұнда тамақтану және сауда орындары бар. Ал осында жұмыс істейтін 10-нан аса қызметкер нысанның сүрілетінен хабарсыз болып шықты. 2021 жылы апелляциялық сотта үшінші тарап сүруге қатысты наразылық білдірген. Алайда Алматы қалалық соты оны қараусыз қалдырып, бірінші сатыдағы соттың шешімі ұзақ уақыт сот талқылауынан кейін заңды күшіне енді. 2021 жылы 15-ші қыркүйекте мамандандырылған ауданаралық экономикалық сот өз бетінше салынған нысандарды сүріп, жер телімін жалпы пайдалануға қайтару туралы шешім шығарды. Қазіргі уақытта шешім заңды күшіне енді. Айта кету керек, нысанның бұзу уақытын сот орындаушысы белгілейді. Әкімдік ақпаратынша, осы сында 27 іс қазір сотта қаралып жатыр. Демек, алдағы уақытта да бірнеше коммерциялық нысан сүрілуі мүмкін деген сөз. Арнат Дүйсен, Болат Айтмолда, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы.